Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жүрегіне ота жасалды. Бұл жайында Назарбаевтың баспасөз хатшысы Айдос Үкібай әлеуметтік желіде хабарлады. Мәлім болғандай, экс-президентке операцияны Астанадағы ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығында белгілі кардиохирург Юрий Пя жасады. Дәрігер бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне отаның қалай өткенін айтып берді. Жұманың таңында әлеуметтік желілерде экс-президент Нұрсұлтан Назарбаев ауруханаға түсті, оған ота жасалуы мүмкін деген ақпарат шықты. Енді бірі бұл жоспарлы операция екен деп те жазып жатты. Түске қарай Назарбаевтың баспасөз хатшысы Айдос Үкібай әлеуметтік желідегі парақшасында Нұрсұлтан Назарбаевтың жүрегіне ота жасалды, ол сәтті өтті, тұңғыш президенттің өміріне қауіп төніп тұрған жоқ, қазір ол дәрігерлердің бақылауында деп жазды. Мәлім болғандай, экс-президентке операция Астанадағы ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығында белгілі кардиолог Юрий Пя жетекшілігімен жасалды. Опять скажу, что это не операция, это процедура, это лечебно-диагностическая процедура. Тағы да қайталап айтамын, бұл операция емес, бұл емдік диагностикалық процедура. Былтыр жоспарланған болатын. Оның бос болмауына байланысты, оған ыңғайлы болған кезде өткізуді шештік. Бүгін осы емдік шараны жасауды ұйғардық. Ол сәтті өтті. Бізде мақтануға тұрарлықтай нәрсе бар. Ел медицинасына деген сенім азаматтарда ғана емес, ел басшылығында да бар. Бұл жерге Назарбаев күйзелістен түсті деп айта алмаймын. Осы күнге түсуі сәйкестік. Алдын ала жоспарланған шара. Бұл ақпарат шығысымен мәселенің мән-жайын білуге тырысқан бұқаралық ақпарат өкілдеріне кардиохирург Пия өзі шығып сұхбат бергенін жөн санапты. Не себепті экс-президенттің ауруханаға түскені көпшілікті қызықтырып отыр деген сауал қойылды. Дәрігердің пікірінше Назарбаевқа саяси қызығушылық артып отыр. В рамках событий всех политических, которые происходят последний год. Бұл соңғы кездегі саяси жағдайға байланысты деп ойлаймын. Мұндайда адамның осал тұстарын көрсеткісі келеді ғой. Кей бақ құралдарында жалған ақпараттар да жиі шығып тұрады. Пияның айтуынша, ота шамамен 2,5 сағатқа созылған, қазір Назарбаевтың жағдайы жақсы. Дәрігер Назарбаевқа ғарышқа шуға болады деп әзілдеді. Ол бүгін ертең ауруханадан шығуы мүмкін. Айта кету керек, Назарбаевқа диагностикалық процедура тегін жасалған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.